çakırıp endi kalgan avuldun akimlerine de tapşırma bergenbiz. 9 may günü ardagerlerden aŋsap kutup oturatın könü bärine mümkindigince hormet jasaŋızlar dep. Endi sol poselkenin ardagerler kengesi töregasi bar bilet çıkarsızlar. O özü şette mı ardagerlerge hormet kösetip otur. O estip atsız ben meni. Eleken mi? Eleke. Aleki Ayşe'nin kaçırdınız. Sonuçta mı lan? Paşalkı'nın ardı verilirken genç sonra kaçta görüyorsunuz. Sütmenizler. Varlı vakti de oğusunda vardı, bazar kıp, yoktu bile, yok demeyi östüp aldarımızda jüne görünüzler. Kar temanızlar. Buna Kocaköy'ün siyahtı 80'e gelip beni gördünüz mü? Buna şimdi dalanı jangırtı vardır. Sonuçta oğuz siyahtı bile öyle de olsa jasara verinizler. Köngülleriniz jas olsun. Otbaslarınız aman dendiriniz sağ olup oğusunda kızıksılıkta kızıksılıkka jete verinizler. Barlık jaksılık. Oy rahmet. Sizler jürgen jerde jaksılık bolsun. Sizler jürgen jerde kuvanış bolsun. Oğusunda jaksılıkpen adam görüşlükpen barlıkta östüp ura deyip jüre verek. Sizlerin diyen sağlıklarınız için. Rahmet. Ura. Al kim şeyden? Şeydindir var mı özü? Ay şeydindir yok o. Al ege. Şeysin de bile. Al mı? Suğa
yer ekeninin anavı Yer Sultan Tırganbayev'tin bağına da bir yerde ülken bir seminar ümdastırıp Salkay'dan əkim bop durganda söytüp et. Sosun Sake mağan bir berseniz mınav anav yesi jatır anav işinin bärin tasqa toltırıp tastağan aytew su bar mı dedi su şığar dep söydim Qambarbek bu ruxsat alıp berseniz dep Xuday aytew biterisning basında jaqsı keler qasına dep qanqalaqtap Qambarbek kel ruxsat beriniz men komandirovka baratırım dep Sonu sol aytı mına kişiye yer beriniz dep Sol yerde 98 yıldan beri qarap osı aynalasın bitep Жаңа қолымыздың кеткен жеріне дейін тасын алдық, ар жағы собой жатыр, оның енді қанша уақытта тоқтайтынын өзі бір Құдай білер енді. Міне анда бір 2 гектар жер бар, тағы да қоршалап қойдық. Енді Құдай сәтін берсе, жеміс ағаштарының бар, ішінде 500-дей жеміс ағаш бар қазір, 600-дей белгі кеніміз бар, 100-дей терегі бар, 700-дей ағаш бар қазір осының ішінде. Соны бір 500-дей алып тұр қазір. Ал енді әйтеуір елді қалатын тірлік қой, мен біз жаққа арқалап кетпейміз. Елдің адамымыз Biz geçsek başka bir ırpaqlarga qalar degen tirlikpenen sol egip atqan tirlik bul endi. Osıdan bir jemiş jeyin aytpese bir bay bolayın başka degen tirligimiz. Sosun bir jarım mınau aldıngı buğun ağalarımız aytıp qoyadı, ay bau egip atar ekensin, qoja qaşan kösetesin dep. Sonu näkeñe ötinish aytıp endi. Lägirge de aparıp da jürmiz, anayaqa da aparıp atmız, näqa da aparıp, eki siltau bir jeleğimen körsin, el jürt dep söytip alıp kelgen tirlik. Sonta mınau endi Белгі ауданның тірлігі енді өздеріңіз көріп отырсыздар. Ауданның жалпы тірлігі, шаруашылығы, ірілендіруі бәрі Құда қаласа қазіргі тіршілік өте жоғарғы дәрежеде болып тұр. Жұрттың бәрі сол несін көзін тігіп, осылар не болар екен жауырған ауданы деп тұр. Құдай сол жақсылығынан көрсетіп, жақсылығынан сүйіндіре берсін. Неге сіз басқарған еліңіз, Бұқараңыз су көрсе болады. Ал енді әр уақытта қызметіміз дайын, аман саулықпен оттарыңыздың басының амандығы менен 50 жылдығында өткізгенбіз өзіміз ана жерін әлі есін соғып. Құда қаласа сол 60 жылдықта да сол бірге болайық. Бірге тойлайық. Ол уақытта піседі ғой жеміс. А, жеміс піседі Құда қаласа. Сабатқан қызметіңізге рахмет. Бір-бір сеткіден толтырып беріп Құда қаласа ол кезде біздер болсақ. Дұрыс. Жеңді аламыз, бермеген аламыз. Мақсатыңа жет, жаным, мақсатыңа жет. Осы соғыстан кейін де қазір 150-ге жуық соғыс болды. Сол соғыстан кейін де 150-ге жуық соғыс болды. Ал енді кешегі Советтер одағы тарағаннан кейін де 15-16 республиканың көпшілігінде соғыс 40 адам өліп жатқан жағдай. Біздің елімізде ол жоқ. Ал енді біздің елімізде Құдайға шүкір елден ерекше шыққан адам нетті ұлымыз жаңағы Назарбаев Назарбаев Нұрекеңнің денсаушылығы зор болсын ал енді ол таңдаған облысымызды басқарып отырған барлық облыс әкімдері бар уақытында аман болсын нәтижелі жұмыс істесін ең елдің тірегі аудан ауданның әкімі сол ана жоғарыдағы ауыртпалықтың бәрін осы аудан көтереді. Аудан көтереді. Осы ауданымызға кейінгі бір 4-5 ретте оңды келген әкім осы мына нәкен ғой деп ойлаймын. Көзін көріп қошемет қылып жатқаным жоқ. Сендер білесіңдер оны. Мен көңіліме келген нәрсенің барлығын уағында айтып жүрдім, оны білесіңдер. Менің тарихым бәрін сұрадым. Так, сондықтан біз осы біздің ел басшыларының амандығын тілейміз. Екінші отбасыларыңыз аман болсын, денсаулықтарыңыз зор болсын, табыстарыңыз мол болсын, еліміз тоқ болсын, аспанымыз ашық болсын, халқымыз тыныш болсын. Алла тағала тілегімізді қабыл қылып, бар уақытта бақытты болсын. Шөрнөрлүгө барып каза болгондарыбыздын Афганстан жерине барып каза болгон инилерибиздин Алла жаткан жерин топурагын торка жайын жаннат кылгай алдын пейиш артын кеңиш кылгай калгандарыбызга жүрүм берип дендерибиз саулык имандыгына байлык берген өзүнүн сүйгөн кулдарыбыз менен жүргүлайык дагай
Ya Allah'ım osu kol zayıf otkan bendelerin tilegin kaldırar nasıl? Yekine de yüzlerin çarkıp dendirine sağlı imandarına var özlerine yürüm vergeyim.